Баспана хит және 7-20-25 сияқты бағдарламалардың мерзімі де аяқталды. Бұл ретте ипотекалық нарықтың мөлшерлемесі әлі де жоғары болып тұр. Яғни әрбір қазақстандық үшін баспана алу қолжетімділігі аз. Я уже отметил положительный эффект. Мен зейнетақы жинақтарын мерзімінен бұрын қолдану бастамасының оң әсерін атап өттім. Бұл тенденцияны сақтау үшін мен зейнетақы жинақтарының бір бөлігін тұрғын үйді кейіннен сатып алу үшін отбасы банкіндегі шотқа жеткіліктілік шегінен жоғары аударуға рұқсат беру деп санаймын. Бұл сонымен қатар қаражат жинауды және оларды ақымен басқаруға мүмкіндік береді. Президент берген пәрменге сәйкес енді отбасы банкі тұрғын үй кешенді бағдарламасының әкімшісі болады. Бұл дегеніміз банк міндетінде бір терезе қағидаты тұр деген сөз. Бүгінгі таңда отбасы банкінің Ақмола облысындағы филиалында шаңырақ, нұрлы жер 5-20-25 және бақытты отбасы 2-10-25 мемлекеттік бағдарламаларды іске асырылып жатыр. Соның арқасында жыл басынан бері 185 отбасы көптен күткен пәтеріне қол жеткізді. По данной категории попадает три. Бақытты отбасы 2-10-25 бағдарламасына азаматтардың үш категориясы қолайлы. Олар көп балалы ерекше жандар мен толық емес отбасылар. Несие сомасының 10% мөлшерінде бастапқы жарна болған жағдайда қарыз жылдың 2%-пен 20 жылға дейінгі мерзімге беріледі. Сонымен қатар шаңырақ барлық азаматтарға арналған. Бағдарламаға бойынша 10% бастапқы жарнаны толықтырып жылына 5% мөлшермен 20 жылға несие алуға мүмкіндігіңіз бар. Сонымен қатар банк ішкі бағдарламаларды жүзеге асырады. Тұрғын үй несиесі жылдық 5%-ке есептеледі. Мұнда 50% бастапқы жарна, ұмай әйелдерге арналған ипотека. Шартқа сәйкес отбасының табысы 320 000 теңгеден аспау керек. Жансу Жиенқұл, Александра Гауэрт, Көкше ақпарат.